Саламатсыздарма, құрметті білім алушы студенттер. Мен Түркістан облысы Сайрам ауданы Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің педагогика пәні оқытушысы Исматуллаева Әлия Мұратовна. Сабақ бастауға рұқсат етсеңіздер. Бүгінгі тәрбие сағатымыздың тақырыбы отбасы тәрбие бастауы. Қай ғасырда болмасын, тәрбие мәселелері назардан тыс қалып көрген емес. Әсіресе бала тәрбиесі. Адамның бір қызығы бала деген. Баламды медреседе біл деп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім деп Абай атамыз айтқандай, адам қашанда ұрпағымен қымбат болып келеді. Білім тәрбие арқылы беріледі. Балалы үй базар, баласыз үй қумазар деген халықтың ұрпағының өсіп жетілуіне, тәрбиесіне барынша жағдай жасауға тырысқан. Ал тәрбие тал бесіктен емес, құрсақтан басталады. Оның себебі болашақ ана баланы бесіктен емес, құрсақтан бастап тәрбиелеу керек. Балаға деген мейірімі, сезімі, махаббаты ананың ыстық ықыласы мен тәрбиесімен берілетін құнды дүние. Бала тәрбиесі ата-анасы тәрбиесімен ұштасып жатуы тиіс. Ата-ананың бала тәрбиелеуіндегі мақсаты болашақта баланың жеке тұлға болып қалыптасуына, саналы ұрпақ болып өсуіне, дұрыс білім алып жетілуіне, өмірде өз орнын табуына көмек беру. Себебі білім тәрбие арқылы беріледі. Тәрбие жоқ жерде білім де жоқ. Тәрбие қаншалықты терең болса да, білім де соншалықты тереңде. Болашақ білімді дарынды адамгершілігі мол ұрпақ үшін ол өте маңызды. Сол себепті де отбасының бала тәрбиесіндегі алатын орны айрықша. Әрине, әрбір ата-ана өз ұлы мен қызының әдепті саналы, иманды да ибалы, отанының білімді азаматы мен азаматшысы болып жетілуін қалайды. Сыйластық, түсіністік, зор жауапкершілік сезімдері бар отбасы ол бақытты отбасы. Бақытты отбасында ғана ата-ана және олардың өзара қарым-қатынасы мазмұнды сенімді болады. Баланың бас ұстазы атана. Иә, баланың тәрбиесінің алғашқы алатын алтын қазығы ол туған ұясы, өз отының басындағы тәрбиесі. Қазақтың баланың бас ұстазы атана, балапан ұяда не көрсе, ұшқанда соны іледі дегендей. Тәй-тәй басып есі кіріп, тілі шыға бастағаннан ақ баланы байсалды, ұғымпаз, тіл алғыш етіп баулаған дұрыс. Болашақта ел тізгінін ұстар азаматтар бүгінгі мектеп оқушылары. Осы қағиданы нақты ұғынған елбасы да ұлт болашағы білімді ұрпақ қолында деп әрдайым айтып келеді. Дана халқымыз ағашты түзу өсу үшін оған көшет кезінде көмектесуге болады, ал үлкен ағаш болып өскенде оны түзете алмайсың деп бекер айтпаған. Сондықтан баланың бойына жастайынан ізгілік, мейірімділік, яғни адамгершілік секілді құнды қасиеттер сіңіріп, өз-өзіне сенімділікке тәрбиелеуде отбасы мен педагогтар шешуші рөл атқарып келеді. Мұғалім білім береді. Бүгінгі ол ертеңгі әке, ол әкеге қарап өседі. Бүгінгі қыз ертеңгі ана, ол шешеге қарап өсіп бой түзейді. Балаға білім тәрбие беруде басты тұлға ол ұстаз болса да, оны жалғастырушы демеуші ол ата-ана, қала берді қоғам. Баланы өмірге бейімдеуде мектеп, ұстаз және ата-ананың орны бөлек. Қоғамның алғашқы ұйытқысы отбасында бала үлкендермен араласады. Баланың қоғамдық әлеуметтік дамуы отбасында өз орнын алуынан басталады. Жас шыбық иілгіш болса, жас адамда сондай жақсыға да, жаманға да бірдей бейімделгіш. Халқымызда әкеге қарап ұл өсер, шешеге қарап қыз өсер, немесе әке көрген ұл жонар, шеше көрген тон пішер деген нақыл сөздерін тегін айтылмаған. Ата-ананың өзінің мінезі, дағдысы, сөзі, іс-әрекеті арқылы баласына үлгі көрсетеді. Сіздер баланы тек сөйлеген кезде ғана, оған ақыл айтқанда немесе бұйрық берген кезде ғана тәрбиелейміз деп ойламаңыздар. Сіздер оны өмірлеріңіз бен әрбір минутына, тіпті өздеріңіздің үйлеріңіздің жоқ уақытында өзіне тәрбиелейсіздер. Сіздер қалай киінесіздер, басқалармен қалай сөйлесесіздер, немесе басқа адамдар туралы қалай қуанасыздар және ренжисіздер, достарыңызбен қандай қарым-қатынаста боласыздар, қалай күлесіздер, газет журналдар оқисыздар, осылардың бәрінің бала үшін маңызы бар депті педагог Макаренко. Ата-ана жиналысына келуге міндетті. Осы орайда ата-ананың міндетіне жататын бір шама жауапкершілігі ортаға салайық. Мәдениетті адам тәрбиелеуге және өз баласын таза өмір сүруге бейімдеуге міндетті. Жүйелі білім алуына көмектесуге міндетті.
Удайы ата-аналар жиналыс қатысуына, мұғаліммен кездесуге, баланың мектептегі өмірімен танысуға міндетті. Баланың өміріне, денсаулығына зиян келтіретін заттарды қолданбауын, олардың зиянды екенін түсіндіруге міндетті. Баланың жетіге келгенше тыйма, жетіден соң төртке келгенше білім беріп қина. 14'ten кейін үлкен азамат деп сила деген қағиданы берік сақтауға міндетті. Дегенмен осы айтылғандардың көбісі білгенмен іс жүзінде немқұрайлы қарап жатады. Жұмыс басты екендіктерін алға тартып жатады. Тіпті өкінішке қарай өз баласының тәрбиесін мұғалімге ысырып қоятын ата-аналарда жоқ емес. Бұл дұрыс емес. Бауыржан Момышұлының жауынгерлік тәрбие әскери киімде емес, жүргекте жатыр деген аталық сөзінде үлкен мән жатқаны анық. Ал құрметті білім алушылар, келесі кезек бейне материалда. Адам бойындағы қасиеттер жарқырай көрініп, қалыптасады. Бұл жерде мен отбасы құндылығының ең негізгісі махаббат, сүйіспеншілік, мейірімділік деген келгені. Отбасы тәрбиесі еліміз үшін аса маңызды. Баланың отбасында алған рухани құндылықтары мен қасиеттері қоғамға берер әсері мол. Ал ендеше құрметті білім алушы студенттер, назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.